Ауған босқындары Пәкістан, Иран арқылы Түркия мен кәрі құрлыққа бет алды. Осыдан кейін Анкара, Иран мен арадағы шекарада бұған дейін басталған қорғанның құрылысын тездетуге кірісті. Себебі Жерорта теңізінің жағалауы соңғы 10 жылдан бері сириялық босқындарға мекен болған. Енді Түркия көштің жаңа толқынына қаншалықты дайын, түрік жұрты не дейді? Осы елдегі тілшіміз Меруерт Қанағат жалғастырсын. Түркия президенті Иранмен арадағы шекараға ұзындығы 300 шақырымды қорған тұрғызып жатыр. Биіктігі 3 метр. Қазір құрылыстың тең жартысы аяқталған. Талиптер Кабулға кірмей жатып ақ Түркияға бет алғандар бар. Апталап ай бойы арып қашып жеткен мигранттар тәртіп сақшыларының көзіне түсіп қалмау үшін түрлі айла шарғыға барады. Yani siz ne kadar üst düzeyde мындай жағдайларда қандай шара қолдансаңыз да жалтарып шығатындар табылады. Күннің қолайсыздығын пайдаланып, яғни жауын шашын тұманды күндер шекарадан өтіп кеткендер бар. Біздің сапарға шыққанымызға 2,5 ай болды. Енді жеттім. Бүгін таңертең ұрылар телефонымызбен 850 түрік лирасын ұрлап кетті. Көп деген проблемалар бар. Үкімет бізге назар аударса екен. Ауғандықтарға рақымшылық жасаса дейміз. Ауғанстанда соғыс жүріп жатыр. Тәліптер басып алған. Біз онда өмір сүре алмаймыз. Амалсыздан келдік. Тәліптер елімізге шабуыл жасады. Енді елді олар басқарады. Түрік үкіметі бізді қабылдайды деп үміттенеміз. Түркия Ауғанстанмен әуе қатынастарын тоқтатқан. Тек қана эвакуациялық сапарлар ғана жүргізіледі. Ал шекарада қауіпсіздік сақшылары ұстаған ауған босқындары уақытша миграциялық орталықтарға орналастырылған. Biliyorsunuz şu anda Afganistan'da kaotik bir ortam. Ауғанстандағы ахуал бәрімізге белгілі. Елдегі барлық халықаралық рейстер тоқтатылған. Осыған байланысты бірқатар мемлекеттер депортациялық жұмыстарын уақытша шегерді. Бізде елге заңсыз келген азаматтарды ішке кіргізе алмай отырмыз. Көші-қон орталығына уақытша орналастырылғандардың бірі Морсал Мусави. Оның айтуынша мұнда жетіскеннен келмеген. Бәрін тастап осында келуге мәжбүр болдық. Олар әйелдерге зорлық-зомбылық көрсетті, өлтірді, ерлердің басын алады. Онда оралғымыз келмейді. Осында көмек берсін. Біз бұл жерден кетпейміз. Түркияда 4 миллионнан астам сириялық босқын бар. Елдегі оппозициялық партиялар шекара ар намыс деп ұрандатып, босқындардың бұдан әрі көбеюіне қарсы болып отыр. Әлеуметтік желілерде Ираннан Түркияға келгендердің де суреттері тарап кеткен. Кейбір бақ Иранмен арадағы шекарадан күн сайын мыңға жуық мигрант өтіп жатқан хабарлайды. Бірақ мұны ел президенті жоққа шығарды. Афганистаннан Түркияға Ауғанстаннан Түркияға 1,5 миллион заңсыз босқын кірді деген мәлімдеме бос сөз. Оппозицияның көрсеткен статистикасы жалған. Ауғанстаннан Түркияға мұндай көші-қон болған жоқ. Кеше де айттым. Түркияда қазір заңды және құжатсыз 300 мыңға жуық ауғандық босқын бар. Мамандардың айтуынша, талиптер Кабулға кіргеннен кейін елінен қашқан босқындар түрік шекарасына 3-4 аптада жетеді. Сондықтан мәселе көбеймесе азаятын түрі жоқ. Ал егер Талибан қозғалысы рақымшылық жариялап, инклюзивті үкімет құрса, елден қашқандардың қатары сиреуі де мүмкін. Меруерт Қанағат, Түркиядан.